Қызылордалық Абылбековтер отбасын теміржолшылар династиясы деуге болады. Атадан балаға үзілмей келе жатқан кәсіптің нағыз майталмандары бір әулетке жиналған. Сонау соғыс жылдарында үлкен бабалар Абылбек майдан даласына жүздеген эшелонды аман есен өткізсе, бүгінде михнат зор жұмысты оның ұрпақтары мүлтіксіз атқаруда. Бұл балалар кішкентайынан теміржолдың тарсылын, отарбаның дүрсілін естіп өсті. Станциядан өтетін поездарды күтіп алып, шығарып салды. Атасы да, әкесі де осы теміржолда нәсібін тапты, отбасын асырады. Сондықтан болса керек, жас жеткіншектерде теміржолшы боламыз деген ғана түсінік болды. Нәтижесінде Абылбековтер отбасынан өрбеген 5 ұрпақтың 4-теуі осы саланың маманы атанды. Атам айтатын, теміржол ешқашан да құрмайды, жоғалмайды деп, міне соны енді жерлеріні елбасымыз айтпақшы нұрлы жол деп тарам-тарам темір жол салып атырмыз. Бұл да кәсімізге береке беріп, темір жолдың нығайына бірден бір жол деп білем. Осының бәрі ата-анамыздың берген бізге берген тәрбиесінің арқасы. Абылбековтердің барлығы өмірде де жұмыс барысында да көргені көп, Бекболат қарияның ақылына сүйенеді. Әкелері саналы ғұмырында теміржол саласының дамуына сүбелі үлес қосты. Шиелі Қызылорда станциялары аумағында жүргізілген күре жолда ол кісінің қолтаңбасы бар. Сонымен пойыздар жүре бастады. Бұрын 17-18 пар пассажирский болса, қазір ставкілер сағаннан кейін уже 30 грузовой 23 пассажирский поезд жүретін болды. 86 жылдан бастап, 2-ші жыл салына бастады. Бұл кезде мен главный инженер болдым. 80-дан бастап 38-ші жылға шейін барлық жолды практически аяқпен жүріп мен сағандай болдым. Үлкенді сыйлау бұл әулеттегі басты ұстаным. Әкеге жасы үлкен ағаға құрмет көрсеткен адам ешқашан жаман болмайды. Сондықтан отбасында ұл мен қыз әкесі Бекболат пен анасы Әуес пен ақылдаспай ешқандай шешім қабылдамайды. Баланың тәрбиесімен мен айналыстым. Мен жолдасым жұмыс жасады. Ол кезде жұмыс деген 40 бар, 45 бар пойыз өткізетін. Сол 45 бар кешке жақын сағат 8 болған кезде пойызды Шымкенттен пойыз алады, Шымкентке пойыз тапсырады. Жолдасыма мен өмір бақи айттым. Бізге еш нәрсенің қажеті жоқ. Тек қана жұмысыңды алып жүрсең болды. Мен балаларды өзім алып шығам деп. Ата-ананың өмірдегі жетістігі осы балалары, байлығы, немере шөберелері. Ешқайсысы жаман болған жоқ. Әке мен ана атына кір келтірмей азамат атанды. Өсті, өнді, жетілді. Енді міне мерейлі отбасының мерейін тасытып отыр. Екінші орын Абылбековтер әулетіне беріледі. Қызылорда қаласы. Ақерке Берікбекқызы, Нұрлан Нұрмахан, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Қызылордадан.